Баршаңызға қайырлы күн. Сіздермен бүгін осылай оңай созылатын, езілмейтін, жіп-жіңішке болып шығатын лағманның қамырын жасап үйренеміз. Ол үшін ең алдымен ұнымызды елеуіштен өткізіп аламыз. Үстіне бір жұмыртқаны жарып, суық суға тұзды салып араластырып, ұнымыздың үстінен құйып, қаттырақ қып қамыр илейміз. Қолға жабыспайтын тығыз қамыр иленіп шығуы керек. 10-15 минут крышкасын жауып тындырып қоямыз. Тынған қамырымызды қолымызды алдын ала майлап алып, осылай жұқалап жайып шығамыз. Қолымызбен майлаймыз. Сосын осы видеода көрсетілгендей ұзынша етіп кесіп шығамыз. Біркелкі етіп кесілген қамырларымызды видеода көрсетілгендей білтелеп соза бастаймыз. Осылай біркелкі етіп алақанның ішкі жағымен осындай қимылдармен соза бастаймыз. Барлық қамырымызды осылай созып шығамыз. Тарелкамызға астына су май жағып, жаңағы созылған қамырларымызды орай бастаймыз. Жақсылап барын осылай қатар-қатар етіп орап шығамыз. Екінші қатарды бетіне су май жағып ораймыз. Қамырымыздың бетін тағы бір рет су маймен майлап, тындыруға бетін жауып қоямыз. Тынған қамырымызды ортасынан бастап шығара бастаймыз. Осылай видеода көрсетілген қимылдармен соза бастаймыз. Міндетті түрде екі саусағымызбен осындай қимылды жасай отырып, қамырымызды созамыз. Менің арнама тіркеліп, лайк басып, коммент жазуды ұмытпаңыздар. Арнамда күн сайын жаңа рецептер мен лайфхактармен бөлісемін. Әрбір созған қамырымызды май жаға отыруды ұмытпаймыз. Қамырымыз жабысып қалмас үшін. Қамырымызды созып, керекті жіңішкелікке жеткеннен кейін, қамырымызды осылай бір жағын ұстап, қолымызға орап алып, столға бірнеше рет соғамыз. Әр қамырымызбен осы қимылды қайталап істейміз. Қамырды соққан кезде қамыр үзіліп кетпеуі тиіс. Осы қамырларымызды пісіріп алу үшін алдын ала бір кастрюльге су қайнатып, тұз салып қоямыз. Дайын болған қамырларымызды қайнап тұрған тұз салынған суға осылай салып, вилкамен жақсылап арасын ашамыз. Крышкасын жауып қайнатамыз. Бұл қамыр өте тез піседі, сол себепті бір қайнағаннан ала берсеңіздер болады. Дуршлагпен немесе вилкамен қамырды сүзіп алып, су маймен жақсылап майлаймыз. Қамырымыздың арасы жабысып қалмас үшін су майды жақсылап жағамыз. Міне қамырымыз дайын, әртүрлі саймен ұсына берсеңіздер болады. Сондай-ақ менің арнамда осы лағманның сайының әртүрлі рецептері бар. Назарларыңызға көп рахмет, сіздермен болған Жанар.